Ең үлкен проблема бұл мұсылман әлемі фатализмнен құтылу керек. Менің маңдайыма тағдыр не жазса сол болады деген түсініктен құтылу керек. Білімге қайтадан ұмтылу керек. Неге мысалы 15-ші ғасырларға дейін ислам әлемінде керемет ғұламалар шықпайды. Керемет хакімді ойшылдар шықпайды. Неге шықпайды? Кім сыртқы формамен жұмыс. Ана сақалы қысқа, ана сақалы ұзын, ана мұрты ұзын, ана жұмаққа барады, ана тозаққа барады. Ішімізде оны шешетін құдай ғой. Құндылығымыз ғой. Адам ретінде біз қалай өмір сүреміз? Артымызға не қалдырамыз? Ұрпақты қалай тәрбиелейміз? Құдайға қылған ісіміз жағып жатыр ма, жақпай жатыр ма, білмейміз. Сонымен уайымдауымыз керек қой негізгі проблема. Діндарлық неге сол ғой негізі? Құдайға дін дегеніміз жақындау деген сөз. Мұсылман мемлекетінің 99% бодандықтан шықты. А бодандаушы мемлекет ешқандай сол мемлекетке ғылым мен техниканы алып келген жоқ. Өйткені ол жерде ақылды адамдар болатын болса, ол бодан болмайды. Сіз бір адамды ақылды адамды басқара алмайсыз. Сіз ақымақ адамды басқара аласыз. Сондықтан ол мемлекеттерде ондай жүйелі саясат жүргізілді. Соның зардабы. Тек қана діннің догматикалық мәселесін тықпалай берді, тықпалай берді әлемдегі не деген нәрсені түсіндірген жоқ. Ал былай қарасаңыз, әлемде Құран, физикада дін, химияда дін, Құдайдың жаратқан дүниесі ғой. Сіз әлемді танып жатырсыз, Құдайдың нығметіне қол жеткізіп жатырсыз. Тарихты қарасаңыз, қызық процестер бар. Дінді кәсіп ету болған жоқ. Мысалы Абу Ханифа біздің Ханафи мазхабына негізін қалаған. Кәсіппен айналысқан саудагер болған. Отырып алып уағыз айтып ақша жинаған жоқ. Сондықтан осы нәрселердің өзі үлкен нәрселерді ойландырады бізде. Яғни дін кімдердің қолында? Кімдер бізге ақыл айтып жатыр? Сондықтан осыны ойлану керек. Ал сананы оятпаса мәселе қиын. Бәрібір де. Дін болсын, дүние болсын, ғылым болсын, адам санасыз болса, санасы қалыптаспаса, ойламаса өте қиын.